Сәлем достар, сіздермен бірге қарапайым қазақ арнасы. Бүгін біз FIFA 18 Mobile, FIFA 14 модпен ойнайтын боламыз. Бүгін біз ойын жүзінде кім мықты? Қайрат па, әлде Астана ма? Соны біз FIFA 18 Mobile, FIFA 14 модта тексеретін боламыз жалпы. Көріп отырғандарыңыздай бәрі FIFA 14-тің режимдері. Тек олардың жалпы суреттерін өзгерткен, сырттан көрінетін. Ал біз қазір елордалық Астанаға ойнайтын боламыз. Егер Қайрат алматылық жанкүйерлер болса, онда мені кешірерсіздер. Сіздерді түсіністікпен қарайды деген ойдамын. Ал біз енді қарсылас ретінде өз Қайратты алатын боламыз. Достар, бұл ойын мод тартылған кезде осы болмады, осылардың формалары неге жоқ десеңіз, енді бұл ойынның осы модтың разработчиктері бәрін табылмайды ғой. Өйткені өте көп команда, мен қателеспесем, 1000 командадай ма бар осы ойында. Сондықтан формалары жоқ, оны жасай алмаған. Біз қазір Клайнс-Хайслерді Граховацтың орнынан шығарамыз. Жалпы ойынды бастай беруге болады. Қазір настройкаларды көру керек. Және де бәрі дұрыс, ойынды бастауға болады. Шаумхан, біз ойынды бастадық, бірақ бірден допты жоғалтып алдық. Қайраттықтар ашулы шабуылдарын бастайын деді. Жоқ, Тумати допқа иелік ете алмады бұл жерде. Исламхан офсайдта болды. Бірақ ойынның басы бойынша офсайд болса да бұл ойыншылар кете береді. Шынды ұқсап. Аничич, Шамко өте керемет ойыншы. Маған ұнайды өз басым. Достар, бүгін сағат 23:50-де Астананың Динамо Загребпен болатын ойынды көріңіздер. Мен өзім тағатсыздана күтудемін сол ойынды. Жуниор Кабананга, Дидар Жаумхан негізі ордабасыға ауысып кеткен. Ақтөбеге ма әйтеуір бір жерге ауысып кеткен есімде, ол әйтеуір Астанада қалған жоқ. Басы Клайнс-Хайслер, Астананың көшбасшыларының бірі. Постников. Кабананга. Жоқ, пас перехватать етіп алды Қайраттың ойыншылары. Игорь Постников. Енді аты Игорь емес, мен кесінді байқамай Постников, Патрик, Маевский. Жоқ, Маевский не істеп тұр? Өте ақмақ қылық жасады Маевский. Бірақ Қайрат бізді бақытымызға орай кешірді.
you didn't send me no letter. Don't think I could forgive you. See, our word is slowly dying. I'm not wasting no more time. Don't think I could believe you. Yeah, our hands will get more wrinkled and our hair will be gray. Don't think I could forgive you. And see, the children are starving and their houses were destroyed. Don't think they could forgive you. Hey, when seas will cover lands and when men will be no more. Don't think you can forgive you. Yeah, when there'll just be silence and when life will be over. Don't think you will forgive you. Жарияның орнына біз Логвиненконы шығарамыз. Логвиненконы Щитовпен алмастырамыз, болды. Қауіпті соққы, достар. Өте қауіпті соққы болды. Бұл Қайрат жаман ойнап жатқан жоқ. Постников оған жетпеді, өте үлкен қателіктердің бірі. Және біздің екінші ойыншымызды травма қылып жатыр. Хайслердің орнына кімді шығарсақ болады? Достар, егер мен қасымнан басқа тың дауыстар шығып жатса, айып етпеңіздер, мен бөлмеде жалғыз емеспін. Лаевский, Кабананганың түрінде атында дұрыс жаза алмаған. Хайслер алаңнан кетті, оның орнына Секжан Мужиков шықты. Кабананганың әдемі болса оған мүмкіндігі өте бар. Және де достар, өте әдемі гол. Кабананга алда рахаттанып, тіпті шірене кеп тартып қалды. Енді әдеби тілмен айтатын болсақ, әдемі гол, достар. Өте әдемі гол. Жерар гол. Постников. Қайраттың да сауға әлде үміті бар сияқты. Добауа соғысымен ауға қарай ұмтылды. Қайраттың нағыз ойыны шабуылында, жалпы шабуылдайтын команда. Қайрат бұл қорғанатын команда емес. Мен зарядкам бітіп жатыр екен. Алайда видеоның аяғына шейін түсіруге жететін шығар. Логвиненкоға пас. Муртазаев. Логвиненко. Қазір Постников. Және достар, жеңіс біздің қолда сияқты. Алайда Аршавин футбол тарихында өзінің атын алтын әріппен, орыс футболында өзінің атын алтын әріппен қалдырған Аршавин бізге шабуыл жасады. Алайда біздің қорғаушы орнын қайтарды Постников. Жерар гол қазір негізі Қытайдың екінші дивизионында ойнайды. Бірінші дивизионда ойнауға лайық болса да. Бірақ егер комментарийға голды сағындыңыздар ма, соны жазып кетіңіздер. Голдың Қайратта болғанын хабар ма едіңіздер? Мен мысалы хабар едім. Сонда мүмкін достар, сіздермен болған қарапайым қазақ арнасы, сонымен сау болыңыз.